Менің атым Мэтью Перри, мен Америка Құрама Штаттарының әскери теңіз флотының офицерімін. 19 ғасырдың ортасында мен Жапонияға маңызды тарихи миссиямен бардым. 1853 жылы мен бірнеше әскери кемемен Жапония жағалауына келдім. Сол кезде Жапония бірнеше ғасыр бойы сыртқы әлемнен оқшауланып өмір сүріп жатқан еді. Шетелдік кемелердің порттарға кіруіне тыйым салынған болатын. Алайда Америкада өнеркәсіп қарқынды дамып, жаңа нарықтар мен сауда жолдары қажет болды. Капиталистік монополиялар қалыптасып, ірі кәсіпкерлер халықаралық сауданы кеңейтуге ұмтылды. Сондықтан Жапониямен байланыс орнату маңызды болды. Мен Жапония билігіне Америка президентінің хатын тапсырдым. Нәтижесінде 1854 жылы Канагав келісімі жасалды. Бұл келісім Жапонияның бірнеше портын шетелдік кемелерге ашты. Бұл оқиға шығыс қоғамдарының әлемдік экономикаға қосылуына әсер етті. Индустрияға дейінгі қоғамдар біртіндеп индустриялық даму жолына түсе бастады. Сонымен қатар миссионерлер білім мен дінді таратып, батыс мәдениетін таныстырды. Менің Жапонияға жасаған сапарым Азия мен батыс арасындағы жаңа дәуірдің басталуына жол ашты.